Орталық сайлау комиссиясының төрағасы Нұрлан Әбдіров Сыр өңіріне жұмыс сапарымен келді. Облыс орталығында өткен жиында алдағы саяси науқанға дайындық барысы сараланып, кем-кетік пысықталды. Тойдың болғанынан болатысы қызық. Қазір еліміздің әр өңірінде саяси додаға дайындық қызу жүріп жатыр. Республика бойынша 10223 учаскелік сайлау комиссиясының құрамы бекітілді. Жиында Нұрлан Мәжитұлы науқанға атсалысатын әрбір маманға заңнамалық өзгерістер жан-жақты түсіндіріліп жатқанын атап өтті. Сондай-ақ халықаралық ұйымдар мен шет мемлекеттерден келетін байқаушылардың тізімі жасақталып жатқанына тоқталды. Осы сайлаудың ерекшелігі ұлттық байқаушыларды аккредиттеу болып отыр. Орталық сайлау комиссиясына 15 республикалық деңгейдегі үкіметтік емес ұйым өз өтініштерін ұсынды. Олардың 9-ы аккредиттелді, басқаларын әлі қарап жатырмыз. Ал енді өңірлерде өңірлік деңгейдегі үкіметтік емес ұйымдардан байқаушы ретінде жұмыс атқарамыз дегендердің тізімі келген құжаттары 259. Расында бұл сайлау бұрынғыдан өзгерек, өйткені жаңа қоғам құрудың бір тетігіне баланып отыр. Сондықтан жаңашылдыққа сеніммен қарайтындардың үлесі басым. Мұны мәжіліс пен мәслихат сайлауына түсіп жатқан кандидаттардың көптігінен ақ байқауға болады. Айталық, мәжіліс депутаттығына үміткер ретінде партиялық тізіммен республика бойынша 281 кандидат тіркелген. Ал бір мандатты округтерден 435 азамат саяси додада бақ сынауға бекініпті. Мәслихаттарға 118 партиялық тізім енгізілді, бекітілді. Онда 1447 кандидат тіркелді партиялардан мәслихатқа. Жалпы тіркелген кандидаттардың саны мәжіліс пен мәслихаттарды есептегенде 12451 адам. Бұл енді білмеймін мен 2000 жылдары қалай болғанын, оның алдында қандай болғанын, бірақ енді осы ғасырдағы мәліметтерге сүйенетін болсақ, бір ерекшелікті көрсетіп отырған деп ойлаймыз. Сыр азаматтарда бұл саяси науқанда белсенділік байқатып отыр. Облыста бір мандаттық аумақтық сайлау округтері бойынша 522 кандидат тіркелді. Талапқа сай емес 5 азаматтың партиялық тізіммен өз өтініші негізінде бір адамның кандидаттығы алынған. Қазір 516 үміткер толыққанды тіркеуден өтті. Қазақстан Республикасы парламент мәжілісіне номер 21 округ бойынша 10 кандидат. Облыстық мәслихатта бір мандаттық 16 округ бойынша 49 кандидат. Қалалық мәслихаттарға 23 округ бойынша 81 кандидат. Аудандық мәслихаттарға 97 округ бойынша 311 кандидат тіркелді. Орташа алғанда бір мандатқа 3-3 адам тіркелді. Ең үлкен бәсекелестік 6 округте. Жиында облыстық полиция департаменті мен прокуратура өкілдері сайлау күні заңбұзушылыққа жол бермеу бағытында атқаратын жұмыстарына тоқталды. Мұнан соң Нұрлан Мәжитұлы азаматтық қоғам өкілдерінің сауалдарына жауап беріп, ұсыныс пікірлерін тыңдады. Елжас Әбділдаев, Қаржаубай, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.